Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Халықты сабылтқанды қою керек. Жұрттың шағымын жинайтын орындар мәселені бірден шешуге тырысуы тиіс. Нұр Отан партиясы жанындағы Мирас қоғамдық кеңесінің кезекті отырысында осы мәселе көтерілді. Арнайы бас қосқан кеңес мүшелері бүгінде халықты мезеткен басқосулардың көбейіп кеткендігін сөз етті. Сонымен қатар көп жұмыс мекемелерінің жұмысына сын айтты. Толығырақ тілші тарқатып айтады. Қазір не көп, қоғамдық қабылдау көп. Қай жерге қарасаңыз да, мына күні мынандай басшы қабылдайды деген хабарландыру. Бірақ сол қабылдаулардан шығып жатқан қорытынды шамалы. Барлығы да басында жақсы басталып, соңы сүйірге ұмшақтанып кетеді. Кеңес кезінде белгілі ақын Бегар Шойбеков осы мәселені көтерді. Талай деректер мен дәйекті алға тартқан ақын қоғамдық қабылдау бөлмелері мәселені шешпесе, жабу керектігін ескертті. Қоғамдық қабылдау дегенді алып тастау керек, немесе оны жетілдіріп, оған кәдімгі білікті мамандар беру керек. Партия филиалдарының әрқайсына заңгерлер, экономистер, әлеуметтік саланың мамандарын беріп, олардың қаржысын беріп, айлығын қойып, өзімізбен көріп жүрген нәрселерді соғанда біз дер кезінде қадам жасап, соларды жойып отырмасақ, ол күрделене береді, күрделене береді. Ол күрделеніп кетсе, күрмеуі қиын мәселеге айналады. Ал асқынып кетсе, қиын болады. Қоғам арасында сенбестік белең алады. Сол үшін әрбір өтініш пен арызға дер кезінде жауап беріліп, мүмкіндігі болса мәселе шешілуі керек. Жиын кезінде сөз алған қоғамдық кеңес төрағасы Мархабат Байғұт осылай деді. Әлеуметтік көмек тағайындау мәселесін сөз еткен төраға ол бағытта да әлі де жетілдіруді қажет ететін мәселелердің барын баяндады. Қазір көмек беріліп жатыр, жағдай жасалып жатыр, әлеуметтік мәселелер қолға алынып жатыр, бірақ халықтың біраз бөлігі жатыр патерналистік психологияға. Пиғылға беріліп қалды. Қит етсе жаңа ойбай деп шыға келетін жағдайға кетім келіп қалды. Енді бұны түзету, жаңа орнына келтіру, қалыпқа келтіру оңайға соқпайды. Сондықтан көп жұмыс істеуге тура келеді. Егер көзбояушылықтың кесірінен орын алған олқылықтарды тізбектей берсең тіл сүрінеді. Сондықтан оның барлығын баяндай бермей, енді нақты іске көшу керек. Кезекті кеңес отырысының қорытындысы осыған саяды. Сонымен қатар келесі басқосуда өңірдегі мәдениет саласы талқыланбақ. Түркістан қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрлан Рүстемов, Дидар Әубәкірұлы, Тұран Ньюс.